1959 жылдың қаңтары. Кеңес одағы. Орал политехникалық институтының 9 студенті мен түлегі өз өмірлеріндегі ең қиын, бірақ ең қызықты саяхатқа аттанды. Олардың мақсаты солтүстік Оралдың ең биік шыңдарының біріне жету еді. Бұл топтың жетекшісі 23 жастағы Игорь Дятлов болды. Ол тәжірибелі, салқынқанды және өз ісіне өте ұқыпты жігіт болатын. Онымен бірге тағы 8 адам бар. Инженерлер, спортшылар, тау кезген кәсіби туристер. Олар Орал тауларының қатал мінезін жақсы білетін. Бірақ олардың ешқайсысы бұл сапардың соңғы болатынын сезген де жоқ. Бүгін біз Дятлов асуы, яғни Перевал Дятлова атымен танымал, ондаған жылдар бойы тергеушілер мен ғалымдарды тығырыққа тіреген оқиғаның ресми деректеріне бірге үңілеміз. Қара таспаның бұл шығарында біз қауесеттерді емес, тек тергеу материалдарын, сот-медициналық сараптаманың қорытындыларын және құпиясы ашылған архивтік құжаттарды сөйлетеміз. Неліктен сауатты туристер тобы түн ортасында киімсіз және аяқ киімсіз бірге қашып кетті? Оларды не қуып шықты? Бірінші ақпан сағат шамамен 15:00. Топ Халатчақыл тауының баурайына жетті. Манси тілінен аударғанда бұл атау өлілер тауы дегенді білдіреді. Жел қатты, көру мүмкіндігі өте төмен. Дятлов топты төменге орманға түсірмей, дәл таудың жалаң баурайына шатыр тігуге шешім қабылдайды. Неге? Көптеген сарапшылар мұны желден қашу емес, таңертең уақыт жоғалтпай бірден жоғары өрлеу тактикасы деп түсіндіреді. Олар кешкі астарын ішіп, күнделіктеріне соңғы жазбаларын қалдырды. Онда ешқандай үрей белгісі болған жоқ. Олар тіпті әзілдеп «Кешкі Орал» атты қабырға газетін шығарып үлгерді. Бірақ түн ортасында бір нәрсе болды. Тергеу материалдары бойынша сағат шамамен түнгі 1:00 мен 3:00 аралығында топ мүшелері асығыс түрде шатырды ішінен пышақпен тіліп сыртқа қашады. Назар аудар, олар есіктен шыққан жоқ, олар шатырды тілді. Бұл олардың өте қатты асыққанын немесе есік жақтан қауіп төнгенін білдіреді. Сыртта -30 градус аяз. Ал олардың үстінде тек іш киімдері мен жұқа шұлықтар ғана. Кейбірі тіпті жалаң аяқ. Осылайша 9 адам таудан төмен 1,5 шақырым жердегі жалғыз самырсын ағашына қарай қашады. Дятлов тобы 12 ақпан күні Вижай ауылына оралып, жедел хат жіберуі тиіс еді. Бірақ хабар келмеді. 20 ақпанда ауқымды іздеу операциясы басталды. 26 ақпан іздеушілер шатырды тапты. Ресми хаттамада былай деп жазылған: шатыр бос, заттардың көбі орнында. Пышақпен ішінен бірнеше жерден тілінген. Тергеушілерді таң қалдырғаны адамдардың ізі. Қар бетінде 8-9 адамның ізі жақсы сақталған. Олар қашпаған. Олар қалыпты адаммен астыға қарай бірге түскен. Бірақ бұл іздердің басым бөлігі жалаң аяқ адамдардың ізі еді. Келесі күні таудан 1500 метр төменде үлкен самырсын ағашының астында алғашқы 2 мәйіт табылды. Юрий Дорошенко мен Юрий Кривонищенко. Олар тек іш киіммен болған. Қолдары күйген және қатты жарақатталған. Олар ағаш басына өрмелеп, бір нәрсені бақылағысы келгендей әсер қалдырды. Олардың жанында сөнген оттың орны болды. Көп ұзамай, самырсын мен шатырдың арасында тағы 3 дене табылды. Игорь Дятлов, Зина Калмагурова және Рүстем Слободин. Олардың денесі шатырға қарай бағытталған. Олар соңғы демі қалғанша жоғарыға, жылы жерге жетуге тырысқан. Сот-медициналық сараптаманың алғашқы қорытындысы бұл 5 адамның бәрі үсіп өлген, яғни переохлаждениеден. Бірақ Рүстем Слободиннің бас сүйегінде 6 сантиметрлік сызат болған.
Дегенмен сарапшылар бұл соққы оны өлтіретіндей ауыр емес деп шешті. Нағыз жұмбақ мамыр айында қар ерігенде басталды. 4 мамыр күні самырсыннан 75 метр жердегі сайдың ішінен қалған 4 адамның денесі табылды. Дубинина, Золотарев, Тибо Бриньоль және Колеватов. Бұл төрттіктің жағдайлары алғашқыларға қарағанда мүлдем басқа еді. Олардың денелерінде ауыр ішкі жарақаттары болған. Николай Тибо Бриньольдің бас сүйегі қатты соққыдан сынған. Людмила Дубинина мен Семен Золотаревтің қабырғалары жаппай сынған. Сарапшы Борис Возрожденныйдың айтуынша, мұндай жарақатты адам тек жоғары жылдамдықпен келе жатқан көлік соққанда ғана алуы мүмкін деп айтқан. Бірақ ең қызығы, бұл адамдардың сыртында соққының ізі, яғни көгеру немесе жарақат жоқ. Бұл ішкі қысымен жасалған бір жарақат сияқты көрінді. Және тағы бір сұмдық деталь, Людмила Дубининаның тілі мен көзі жоқ еді. Тергеу ісінің номер 370 бетінде тағы бір таңғажайып дерек бар. Табылған киімдерге радиациялық сараптама жасалды. Нәтижесі Кривонищенко мен Колеватовтың киімдерінде радиоактивті шыңның ізі табылды. Ресми тергеу мұны табиғаттық радиациялық фон деп түсіндіруге тырысты, бірақ сарапшылар деңгейдің қалыпты мөлшерден жоғары екенін растады. Сұрақ көп, бұл адамдарды кім немесе не осындай жағдайларға жеткізді және неліктен олар бір-бірінің киімін киіп алған. 1959 жылдың 28 мамыры тергеуші Лев Иванов қылмыстық істі ресми түрде жауып, мынандай қорытындыға келді. Топ мүшелерінің қазасына адам күші жетпейтін стихиялық күш себеп болды, деді. Яғни, орысша айтқанда, стихийная сила, которую люди не были в состоянии преодолеть. Бұл тұжырым адам тарихындағы ең жұмбақ сөйлемдердің бірі болды. Қандай күш? Неліктен бұл іс бірден құпияландырып архивке жіберілді? Жылдар бойы жүздеген болжамдар айтылды. Ракета сынағы, мансилердің шабуылы, тіпті арнайы қызметтің операциясы. Бірақ біз ресми фактіге қайта оралайық. 2020 жылы Ресей прокуратурасы бұл істі қайта қарап, жаңа технологиялардың көмегімен кросс-сараптама жасады. Қазіргі таңдағы ең қисынды әрі ғылыми дәлелденген нұсқа микрокөшкін. Бұл нұсқа бойынша Дятлов тобы шатырды орнату үшін тау баурайының қарын тілген. Түнде температура күрт төмендеп, жел күшейгенде шатырдың үстіндегі ауыр қар қабаты жылжып, адамдардың үстіне құлаған. Дәл осы соққы Дубинина мен Золотаревтің қабырғаларын, Тибо Бриньольдің бас сүйегін сындырған. Үрей құшағындағы студенттер тағы бір көшкін жүреді деп ойлап, шатырды ішінен тіліп қашқан. Олардың аяқ киімсіз болуы, төменге қара ұйымдасқан түрде түсуі, яғни бір-бірінің аяқтарын басып кетуі мүмкін деген тұжырым. Жарақат алған жолдастарын аман алып қалуға тырысқан соңғы әрекеттері еді. Ал Дубининаның көзі мен тілінің жоқ болуын сарапшылар су мен микроорганизмдердің әсерінен болатын табиғи процесс деп түсіндіреді. Бірақ радиация мен қызғылт сары шарлар туралы куәліктер әлі де сұрақ тудырады. Тергеуші Лев Иванов өмірінің соңында берген сұхбатында былай дейді: сол кезде мені жоғарыдан қысты, шындықты айтуға рұқсат бермеді. Бұл тау әлі де өз құпиясын толық ашқан жоқ. Бүгін біз қысқаша Дятлов перевалының ресми деректеріне бірге шолу жасадық. Тек ресми деректерге ғана сүйеніп. Ал бейресми деректер бойынша ше, сен қалай ойлайсың, бұл перевалда адамдар неден қорықты, неден қашты? Әлде басқа білетін нұсқаларың бар ма? Пікірге жазып кет. Алда әлі талай оқиғаларды бірге талдаймыз. Каналға тіркел. 1000 подписчикка аз ғана қалды. Қолдауларыңа рахмет. Сау, саламат.